Қазақстандық Казвак екпесі Қырғызстанда ресми түрде тіркелді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой бүгін Facebook әлеуметтік желісінде мәлімдеді. Ол өз парақшасына Казвак екпесінің тіркеу куәлігін жариялаған. Естеріңізге сала кетейік, осыдан бір айдай бұрын отандық екпенің 25 000 дозасы Қырғызстанға гуманитарлық көмек ретінде жеткізілген еді. Казвак вакцинасын білім және ғылым министрлігі жанындағы биологиялық қауіпсіздік мәселелер жөніндегі ғылыми зерттеу институты шығарған болатын.